Мәселе мақылмен емес, ақылмен шешіледі. Елдің мұңын мінбердегілерге жеткізу үшін сенбінің кешінде Қазақстанның бастар анасында тікелей эфирде жолықтық сізбен. Үш жүзінің арасын өтір ғана бөліп тұрған қазақ елі, ассалаума ғалейкум. Нысыпым Нартай, әкеме Таралбай. Бүгінгі мәселе мынадай. Біздің елде тұтынушыға қызмет көрсету сапасы қай деңгейде? Неліктен бүгінгі жас бұл саланың маманы атанудан қашқақтайды? Осы және өзге де сұрақтардың жауабын бүгін мен Еркін Съезұлы толығырақ тарқатамын. Қызмет көрсету саласына келгенде өз отандасымыздан гөрі өзге ұлт өкілдерінің қызметін құп көретіндердің қатары көп. Мұның себебі неде? Тұтынушының бабын табуда олардың қандай артықшылығы бар? Бұл туралы мен Назым Қайрат айтып беремін. Мемлекет елдегі қызмет көрсету сапасын дамыту үшін және сол бағытта жастарды оқыту үшін не істеп жатыр? Бұл туралы мен Азамат Бейбітұлы айтамын. Аңдатпадан бүгін айтар ақпараттың атан түйеге жүк боларын аңдаған ағайын. Ендеше жағымызды садақ, тілімізді жебе ғып, сүйектен өткізіп сөйлейік. Жұмыс күн көрістің көрігін қыздыратын құрал болса, жұмыссыздық тапқаныңды талғажау етуге, болмашы қаржы үшін қырасып кетуге мәжбүрлейтін мәселе. Екіншісі, екіленіп жетіп келгенде адамзат амалын тауып үлгермеді әттең. Маккензи компаниясының сарапшылары 2030 жылға қарай жер жүзінде берісі 400 миллион, әрісі 800 миллион адам қызметсіз қалатынын айтты міне. Бұл мәселе сүйем жер үшін, сүйегін қарсы жер үшін, қанын берген қазақты айналып өту үшін қайтпек керек. Теледидарға жақын отырыңыздар. Біз айтамыз. Нұрсұлтан қаласындағы уақыт дәл қазір 19 сағат 2 минут 9 секунд. Ақпаратты алыстан арбаламай жақыннан дорбаласақ былай. Отандық сақа сарапшылар өткен жылы айтты. Алдағы 5-10 жылда заңгер, есепші, қаржыгер, кітапханашы деген мамандықтар келместің кемесімен кетеді деп. Өйткені қазір айдай әлемде автоматтық жүйе жаулап барады. Роботтар міне қаулап барады. Сондықтан мамандық іздеген жастар аталған салаларды таңдап сан соғып қалмауы керек. Мәселен, үні жеткен жерлерге үкім айтатын Америка Құрама Штаттарында өндіріске бір робот әкелінсе, 6 адам қызметсіз қалады екен. Америкалықтың басына туған күн біздің басымызға тумас үшін қайтпек керек десеңіз, қызмет көрсету саласына бет алған ләзім. Дүкен саудагерлері, күзет қызметі, көлік жөндеушілер, мал шаруашылығы мамандары, тігіншілер бұл біздің елде қазір сұранысқа ие салалар делінген. Бастысы еткен еңбекте кеткен кемшілік болмауы керек. Өйткені қызмет көрсету саласының табысы кеңседе кеудесіне сыймай, шіреніп отыратындардың айлығынан асып түсуі бек мүмкін жуырда. Сондықтан жауапкершіліктің жүгі ауыр. Қызмет көрсету дегеніңіз тұтынушымен тәулік бойы жүзбе жүз жұмыс істеу дегенді білдіреді емес пе? Даяшы, даяшы! Даяшы! Айта бер, братан. Сен ба? Жа. Жарайды, не мазыр қайда? Сіздерде қызық екен. Сіздерде не ма? Не бар сендерде? Не жоқ дейсіш бізде. Не жоқ ал? Ештеңе жоқ. Жарайды, сендерде сен басын істей ма? Басым істесе өз түрем ба? Бір жерін бұғалтырып отмайын ба? Иә, зілі бар әзіл арасында. Сапалы қызмет көрсету тек қымбат мейрамхана мен 5 жұлдызды қонақ үйдің міндеті екен деп, басқа жерде міндетін міндетсініп атқаратындардың бары рас бізде. Егер нәпақа тапқан салаңыздың жұмысы ертең сап тыйылмасын десеңіз, қазірден бастап тұтынушының талап тілегін кішіпейілділікпен орындаған абзал. Әйтпесе 2030 жылға қарай жойылып кетуі мүмкін делінген мамандықтардың тізімі самсап тұр. Мысалы, диспетчер, мінекей көлік тұрағының қызметкері дәл осылай көлікті ретімен қоятын. Күзетші, пошташы, тіпті жол полициясының инспекторы қызметі де алдағы 10 жылда айналымнан шығып кетуі мүмкін. Егер сарапшылардың айтқаны айдай келсе, қай салаға барып шайлықтан артылатын айлық табуға болады? Еркін Съезұлы айтады, көріңіздер.
Өткен жылы 343 мың отандасымыз жалақысынан жүріп жоспар құрып, шекарасып демалып қайтқан. Туристерді магнитше тартатын Түркияға 148 мың жерлесіміз барса, перғауындар елі 104 мың отандасымыздың көңілін бағып, қалтасын қағып жіберген. Ал Біріккен Араб Әмірлігіне аттанып шаттанып қайтқан қазақстандықтар саны 34 мыңға жетіп жығылады. Көптің шетке құмартатыны тек кемес, өйткені бағасы байыпты, қызметі соған лайықты. Қазақстанда бізде келген туристтарға, мысалға демалам деген адамдарға жағдай жетерлікті жасамаған деп ойлаймын. Кішкентай қалаларға түссеңіз егер, жай ғана мысалға картаның өзімен есептесе алмайсыз. Өйткені терминалдар жоқ, ол қойылмаған, сондай ыңғайсыздықтан кейін адамдар бұл жақта демалғысы келмейді. Қазақта қонақ табағыңа емес қабағыңа қарайды деген жақсы тәмсіл бар. Мұны бизнес тілінде сервис деп атап жүрміз. Тұтынушы әлбетте кәсіп иесінің қызметіне жүгінеді. Бір-бірімен жіпсіз байланған дөңгеленген дүние. Алайда өзге жұртта қызмет көрсету сапасы мінсіз болғанымен біздегі ахуал мүлтіксіз дей алмаймыз. Мысалы Турцияда сен магазинге кіресің ба, өзіңді қарсылап алады қонағың сияқты шығарып салады. Мына жерде кейбір кезде алса нан, алмаса нан, алма деген сияқты қарым-қатынас көп жағдай болады. Сондықтан сондай сервис көргенде әрине алғында келмейді, бағында келмейді. Женщина, я видел, что вы воду набрали только что с фонтана, а потом вы моете ложку и вот так вот накладываете в мороженое. Вы еще смеетесь? Классно. А вы сами эту воду не хотите выпить с фонтана? Указанная цена. Оказывается, на ценнике совершенно другая цена указана. А зачем уже написали? Они вас обманывают. И меня обманули. Спайс әлемдесіп, жылы шырай таныту бұлай тұрсын, біздегі кей сатушының қабағы қатулы, сұрағаныңа керінау жауап аласың. Ал өзгелер қайтет, жайылып жастық еліп төсек болып, қателік кетсе тұтынушыдан кешірім сұрап, олқылықты орнында оңалтуға жаны шұратырсады. Өздеріңіз білесіздер, Nestle компаниясы бар әлемдік деңгейде. Солар өздерінің жаңа сүт балаларға арналған сүт тамақтарының құрамында бір қоспасы жаңағы мүшеден сарып кетіп қап, бір балаларға уланып қалған жағдай болған. Соның әлемде таралып кеткен 300 мың данасын қайтарып, кешірім сұрап, жаңа сатып алған кісілерге мысалы өтемақы төледі. Біздің елге келейік. Міне, мен маған ұнамады товары. Не дейді? Қайда болсаң онда бар, мен ады көкем отыр дейді. Көрдіңіз бе? Қалай? Қайтя, анау біздің заңда айтып кеттім ғой бағана, тұтынушылар құқығын қорғау заңында нақты жазылған тұтынушы сапалы қызмет қабылдауға, сапалы тауар алуға құқылы деп. Ал құқығы тапталған кезде не болады? Ештеме болмайды, жазылмаған. Санасыз кәсіпкер сапасыз қызмет үшін жазаланбағасын әдепке әдетін қойсын ба? Әлбетте, баяғы жартас кейпінде жалғастыра береді. Ондайларға тоқтан болудың бір жолы тұтынушының өзі сауатты һәм талапты болуы керек. Алып отқан қызметін, сатып алған товарларын оны талап етіп таңдап білу керек. Онсыз болса болмайды. Не десеңіз, сіз үндемей сол сатқан сапасыз товарын ала берсеңіз, сол үткен сол сапасыз товарды сата береді. Кеше ғана түсті тырнақ баянды қолын күйдіріп жіберген маникюрный салонда. Көрдіңіз бе? Бұған енді ол сонда екен соған сол жерде соның түбіне жетіп, содан міндет хотя бы ақшасын қайтармасы хотя бы сол жерде кешірім сұратса, ол өзгеруші еді. Біздегі қызмет көрсету саласының тұралап тұруына негізгі себептің бірі кәсіби маман кемшін. Қызметкер қат, 5 жұлдызды қонақ үйлердегі негізгі персоналдың 60%-дан астамы шетелдіктер. Бұлай айналып қарасаңыздар, қызмет көрсету саласында көп емес жаңағы мамандықтың аясы. Әрі кетсе бір 5-7-ден аспайды. Сервистік қызмет мамандығы 2 жыл болды тоқтап қалды. Жеке мамандық болған, қазір сол тоқтап қалды. Осы мамандық өткірлігі мен сіздер бүгін көтеріп отырғандарыңыз өте орынды. Әлі де болса бұл мамандық өте бізде өзекті. Сондықтан да бұл енді қарқын алу керек. Сол бізде басталмай келе жатып, сол мамандығым жабылып қалды. Десе де, бүгінгі дейін баласының қызмет көрсету саласына, оқытуға құлық танытпай, қомсына қарайтын отандастар қазір бұл мамандық түрлеріне бет бұра бастапты. Бүгінгі таңда экономистке, заңгерге жүгірмейді, себебі ол азаматтар көріп жатыр. Оны бітіргеннен кейін дипломды жинап қояды дағыны, ал мамандықпен жұмыс таба алмайды. Ал сервис мамандығында
оқитын болса, білім алатын болса, ертеңгі күнде өзінің жеке кәсіпкер ретінде жұмыс жасауға мүмкіншілігі бар. Не болмаса, оқуды бітіре салысымен бірден жұмыс орнына баруға мүмкіншілігі бар. Нұрсұлтан Әсемжар қонақ үй саласы бойынша магистрлік білімін бір жыл бойы Швейцарияда жетілдірген. Жас маманның пікірінше, шетел көрген кәсіпкерлердің кейінгі буыны түйген тәжірибесін елімізде де енгізсе, ұтары мен ұпайы түгел болмақ. Бәсекелестік осы жақсы сапа, қызмет көрсету сапасын арттырады. Сондықтан ең бірінші соған көңіл бөлініп, қарапайым қызметкерлер жаңа келген қонақтармен жылы шыраймен сөйлесіп, күлімдеп, олардың барлық жағдайын көп жердегі жасап атқанын көріп жатырмыз. Жеке өз басым сол қалай сақ болады. Күнделікті жаңағы мейрамханаға, қонақ үйлерге барған кезде сол байқалады әрине. Кәсіпкер толайым табысқа кенелгісі келсе, еткен еңбегінде кеткен кемшілік болмауы керек. Ар мен заңға адалдық танытса, сәні кеткен сервистің де көші жүре келе түзеледі деп сенейік, демейік. Еркін Сиязұлы, Замир Убайдай, Дархан Жұмашев, Мәселе. Қандастардың қызмет көрсету саласындағы қызығы мен шыжығын айттық. Байыбына бармай тұрып байбалам салғандардан сақтасын, жақсы болсын деген ниетті аңғарған шығарсыздар, ардақты ағайын. Енді тұтынушының тілін табудың тәртібін әбде меңгергендердің тірлігін түгендейік. Олар қазақ еліне шетелден келіп кәсіп ашат, істері алға басады, келушілері асып тасады. Бұрын естеріңізде шығар, Алматы қазақтың астанасы, келімсектің баспанасы, алашапанды елдің асханасы деген мысқыл бартын. Оған қазір түріктің шаштаразын қоссаңыз болады. Бұлар елді қайтып еліктіреді деген сауал әуелден бері әркімнің ішінде жүр. Тұтынушыны тарту үшін кейбіреулер табиғи балды алып, оны айт олғанда төбесіне көтеріп, тілеп-тілеп кейін табалдырыққа жаға деген құдай-ау. Мұны арнайы ақыл деп ғаламторға енгізіп қойыпты. Ал біздің жұрт бал жақпаса да шетелдіктердің сән салоны мен асханасынан аттап шықпайды. Бәрі емес, біразы. Неге? Олардың қандай құдіреті бар өзі? Көрейік. Қазаққа сенбейтін заманға ұқпады. Қазір асхана ашады, қазақ кухняда еш одан адам көрмейсіз. Өзбекский кухня, турецкий кухня толып отырамыз. Жақында мына түріктер шаштары толтырып ашып қойған бүкіл жерде. Бәріміз соған барып отырамыз. 5000 теңгеге шаш алдырамыз ғой. Басында 5000 тал шаш жоқ, бірақ 5000 теңгеге шаш алдырамыз. Мен бардым, осы жұрт неге барады екен, осы 5000 теңгесін төлеп неге қиып барады деп барсам, сервис екен енді, жаңа коласын береді, чайын береді, кофесін береді, жаңа массаж істеп атады басыңа, біз соған деп қиды-қиды, шашыма гел жағып берді, айнаға қарағанда жақсы еді, үйге барып едім, шашым жуып қарасам, деп шыға келді жаңағы. Үйдің қасында 500 теңгеге өзіміздің қазаққа барып дұрыстатып алдым. Қазақтың қолынан жұмыс келмейді емес, қазақтың қолынан барлығы келеді. Қазақтың қолынан бәрі келеді, тек сену керек. Дұрыс. Екінші мәселе сервис. Өзгелер қайтеді. Мәселен, Амстердамда Kinder Cook кафе мейрамханасы бар екен. Ерекшелігі мұндағы тамақты жасөспірімдер дайындайды. Аяшы қызметін балалар атқарады. Келушілер дән риза, баланың көңілін жыққысы келмейтін қонақтары көбіне есептен бөлек балғындарға артық ақшада қалдырып кетеді екен. Әне керек болса. Ал Германияның Рюдесхейм қаласында тағы бір біз естіп білмеген мейрамхана бар. Болле Сэж деп аталады. Бұрынғы түрменің ғимаратында орналасқан. Келушілерден саусақ таңбасын алып, арнайы тәртіпті оқып беріп, ішке кіргізіп, түрмеде берілетін тамақтардан дәм тараттырады деген. Айтпақша, қонақтар түрменің киім үлгісімен жүреді. Қызығушылар бар, демек табыста тәуір болу керек. Ал қазақ жеріне келіп кәсіп ашқандардың біз білмейтін қандай қулығы бар? Қандастар неге сол жаққа баруға құмар өзі? Назым Қайрат айтады, көрейік. Мына кезекте жылжымай қойды ғой. Бір сағат болып тұрған ма? Ал егер қазір Америка Құрама Штаттарында болсам... Кешіріңіз, менің орнымды кезекке тұрып бересіз бе? Мен сізге 25 доллар беремін. Рахмет. Ақысын төлеп кезекке тұратын адам жалдар ем. Қалталы болсаңыз, Америкада қызметтің түр-түрін қолдануға болады. 3000 доллар төлесеңіз, сізді Голливуд жұлдызындай қарсы алады. Жасарын папарацияға тап боласыз. Бұл кәрі құрлықтағы қызмет көрсетудің бір түрі. Ал бізде қалай?
Бізде шетелдегіде ел құлағын елең еткізетін мұнда ерекше сервис жоқ әрине. Десе де, қызмет көрсету саласына келгенде шетелдіктердің көмегіне көбірек жүгінеміз. Мен әсіресе орыстарға барам, себебі олар нақты тиянақты жасап берді машинам деп. Көбінесе өзімнің орыстарға жүктеймін машинамды. После нескольких неудачных опытов. Біздегі шаштараздармен болған сәтсіз тәжірибеден соң шашымды тек түріктерге қидыратын болдым. Өйткені олар жақсы қияды. Қызмет көрсетуі де көңілімнен шығады. Орыстарға, түріктерге шашымды алғызам. Өз отандасымыздан гөрі өзге ұлт өкілдерінің қызметін құп көретіндер көп. Неге? Олардың артықшылығы неде? Бұл сұрақтың жауабын білу үшін көмекші Майдана екеуміз шағын эксперимент жасадық. Айдана отандастарымызға, ал мен түрік ағайындарына бардым. Бір қарағанда бәлендей айырмашылық жоқ сияқты. Мекеме қызметкерлері екеумізді де жылы шаймен қарсы алып, қош иісті сусабындармен екеуміздің де шашымызды жуды. Бірақ шаш құюға келгенде маған сауыт сайманын арқалап басқа қызметкер келді. Негізгі шебер ол секе. Шашымды қиып бастаған сол еді, көмекші алдыма шайын әкелді. Шебер жұмысын аяқтаған соң көмекшісі қолданылған құралдарды лезде тазалап зарарсыздандыру құрылғысына салды. Қысқасы мекемедегі тазалық бірден көрініп тұрды. Ал бізде қалай? Құралдарын жақсылап тазартса жақсы болар еді. Біздегі басты мәселе осы ғой. Таза емес әрине. Барлық неде тазалық төмен. Айдана барған шаштараздан шашылған затты, шаң-тозаңды байқамадық. Алайда зарарсыздандыру құрылғысын да көрмедік. Дей тұрғанмен шаштараз көмекшінің шашын ойдағыдай қысқартып берді. Айданаға ұнады. Және небәрі 2000 теңге төледі. Ал маған бұл қызмет 5000 теңгеге шықты. Қымбат. Бірақ қымбаттығына қарамастан бұл жерге орта есеппен күніне 40-тан астам адам келеді. Ал қарагөздеріміз ашқан орынға небәрі 10 шақты адам бас сұғады. Бұл ретте тұтынушы тарапынан келіп түскен өтініш саны да аз емес. Тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасына 2018 жылы 146 өтініш келіп түсті. 2019 жылдың 4 айы ішінде басқармаға 86 өтініш келіп түсті. Өтініштердің көп бөлігі сауда бөлшек саласына тиесілі. Деді, я кішкене андай өрге кіріп қимасындай нелер бар ғой. Алсаң ал, алмасаң бара бер, басқасынан ал бер деген. Мамандардың сөзінше тұтынушы келгенде тұмсығын шүйіріп, саудаға салғырттықпен қарауымыздың себебі сонау кеңес кезеңінде жатыр. Кеңес дәуірінен Орта Азия, әсіресе мына Өзбекстан, Тәжікстан оларда сауда саттыққа бейім болды олар. Бізде керісінше. Біз мемлекетке жұмыс істедік. Біздің халық біреуге қызмет істеген кішкентай болса да ішінен ар көреді. Статистика комитетінің мәліметіне сүйенсек, қызмет көрсету саласы бойынша елімізде 2013 қонақ үй, 768 шаштараз және 2299 мейрамхана жұмыс істейді. Мейрамханалардың басым бөлігі Түркістан және Алматы облыстарында шоғырланған. Десе де олардың дені ала шапандағы ағайынға тиесілі. Алматы, Нұр-Сұлтан қаласында да өзбек асханасын оңай ұшырастырасыз. Келуші саны да қазақ асханасымен салыстырғанда әлдеқайда көп. Мәселен, біз барған мейрамханада тек бір ғана үстел бос болды. Қалғаны алдын ала брондалған. Тағамдары өте дәмді, бағасы да қолайлы. Келушілерге жақсы жағдай жасалған тағамдар дәмді. Қазақтар да жақсы жасайды, бірақ тағамдар қымбат. Сондықтан мен өзбек кухняларына барамын. Шығыс тағамдар дайындалатын дәмханаға тұтынушылар тек төмен баға үшін ғана бармайды. Күніне 250-ден астам адамдар келеді. Адамдардың көп келу себебі біздің ланжол сорпа кеспесіне келеді. Яғни кеспеде сорпа қалған жағдайда бізде қосымша қамырын тегін салып алуыңызға болады. Мейрамхананың артықшылықтары бізде ашық ас үйі, яғни аспаздардың қалай тағамды дайындалып қалай берілетінін қонақтар өздері көріп тамашалай алады. Демек, кәсіптен нәсіп табамын десең, түрлі маркетинг тәсілдері қолданған жөн. Бізге кім болса да шағын бизнеспен айналысса, мейлі неміс болсын, орыс болсын, ұйғыр өзбек болсын, бәрі біздің мемлекетімізге, бюджетімізге салық төлейді. Сондықтан да бұның барлығы бізге тиімді деп ойлаймын. Мектепте бизнес сабақтарын өткізу керек. Енді тұрақты бизнес сабағы болмаса да, мысалы, бизнес этикасы деген болады. Орыстың сөз бар, клиент всегда прав деген. Міне, сол бізде жетіспейді. Маманның айтуынша, бізге жалпы ішкі өнімдегі шағын және орта бизнестің көлемін көбейту керек. Қазір бұл көрсеткіш 26% құрап отыр. Ал дамыған елдерде 75%-ға дейін барады. Мұны елбасы атап айтқан болатын. Довести долю малого среднего бизнеса. Жалпы ішкі өнімдегі шағын және орта бизнестің үлесін 28.2%-ке жеткізу міндеті тұр. Биыл оны орындауға мүмкіндігіміз мол.
Ақштың Тампа университетінің президенті Рональд Вон наразы тұтынушы сапалы қызмет көрсетуге қарағанда әлдеқайда қымбатқа шығады деген еді. Сондықтан тауарыңызды өткізіп табысыңызды арттырғыңыз келсе, тұтынушының бабын табуды да назардан тыс қалдырмаңыз. Назым Қайрат, Олжас Берікбаев, Мақсат Тастенбек, Қуаныш Қалымұлы, Мәселе. Шетелдіктердің тап түйнақтай тірлігін көрдік. Адамға шама келсе өлмеу керек, өлмеу үшін өмірге келмеу керек. Өзгенің қисайғанын айтпас бұрын өзінің қирағанын жөндеу керек демекші. Өзгенің несібесіне таласудан аулақпыз. Өзіміздегі қызмет көрсету саласын қайткенде өрге шығарамыз. Соны талдайық енді. 2014 жылы Қазақстан Республикасында қызмет көрсету саласын дамытудың 2020 жылға дейінгі бағдарламасы қабылданған болатын. Бағдарламада еліміздегі қызмет көрсету саласының сапасын, қол жетімділігін, өнімділігі мен экспортын арттыру жолы қарастырылып, бәсекеге қабілетті орта қалыптастыру көзделген. Ол үшін қандастардың кәсібіне салынатын салықтың пайызы азайтылып, жөнсіз тексерулер тоқтатылғаны есте. Аузымен орақ ормай білек түріп іске кіріскен бауырларымыз арада уақыт өткенде жетістікке жеткенде көзіміз көрді. Бизнес жасау десе ауызға бірінші түсетін Түркияның тәжірибесі. Ірі дүкендердің жер телімін алуына кедергі болған талаптарды өзгерткен Швецияның шешімдері біздің елде де біртіндеп жүзеге асып келеді. Қызметті тұтынушы барда дәл осылай қызмет көрсету саласының қып-қызыл ақша әкелетінін ескереді ел. Мінекей сіздерге мархабат, осы бір шырыннан берейін. Рахмет. Рахмет. Ас болсын. Енді еңбек ету керек, дәл осылай табысқа бату керек. Оған мемлекет барынша қолдау жасауға міндетті. Сондықтан ғой, түрлі бағдарламалар қабылданып, шаруа бастаймын дегендердің мәселесін шешуге тырысып жатқанымыз. Әрине, қазір қолданыста жүрген бизнеске болса деген жобалардың кемде-кетігі жоқ емес. Соны кәсіпкер мен мемлекеттің бірігіп отырып шешкені ләзім. Қызмет көрсету саласын дамыту үшін Қазақстанда тағы қандай тың бастамалар жасалмақ? Азамат Бейбітұлы түгендеп айтады, көріңіздер. Нұрсұлтан қаласындағы қоғамдық тамақтандыру және сервис колледжі. Оқу ордасы 1983 жылдан бері бар. Тек колледж статусын 2012 жылы алған. Мұнда 4 мамандық бойынша оқытады. Оның барлығы нарықта сұранысқа ие. Басты колледждің түлектерінің мақсаты жұмыспен табыс табуға емес, елдегі сервиске серпін беру. Қаржыгер, заңгер һәм басқа да жастар көп таңдайтын мамандықтарда ерке бұлан таңдаған жоқ. Ол елдің астанасынан асханасын тапты. Сосын қарны тоқ, қуайымы жоқ студентке айналды. Мен бірінші курста оқимын. Менің бұл колледжге түскен мақсатым болашақта өзім бөлек наубайхана ашу мақсатым. Және де осы колледж маған себебі. Маған осы колледжден жатақхана беріледі. Мен жатақханада тұрамын өзім. Жалпы оқуың тегін бе әлде ақылы ма? Менің оқуым грант, иә, грант. РБ группасында оқимын. Еркебұланның наубайхана ашарына сенім мол, өйткені сервистің қыр сырын меңгерген студенттер бизнеске бейім келеді. Мысалға, былтырдың өзінде 15 түлек өз кәсібін ашқан екен. Бірінші курста біздер осы колледждің ішінде бізде өндірістік жаңа оқудан оқу болады. Одан кейін 7-ші курстан бастап біз студенттердің барлығын өзіміздің әлеуметтік серіктестерімізге жұмысқа жібереміз. Жұмыс болғанда тәжірибе өтуге жібереміз. Сол тәжірибеден олар шынықталып жаңағы шығады. Жұмыссыз жүрген ересектер де осы колледжге келіп қайта даярлау мен кәсіптік курстардан өтіп жатыр. Мамандық қалағанға табыла. Ал Нұрсұлтан қаласындағы жұмыспен қамту орталығында 3 жыл аралығында 1,5 адам түрлі мамандық бойынша курстардан өткен. Оның 70% жұмысқа орналасыпты. Бұдан бөлек қайтарымсыз гранттарға ие болып кәсіп ашқандардың саны былтырдың өзінде 77 адам. Рас, кәсіптік техникалық мамандықтарды меңгеремін десеңіз, мемлекет бар жағдайды жасап отыр. Мамандықтың жаманы жоқ, тек талпыныс табылмаған жерде табыс та болмайды емес пе? Әйтпесе елге қызмет көрсету саласында мамандықтың талай түрі адамын таппай тұр. 2019 жылға бізде жоспар бойынша 913 азамат оқытамыз. Соның ішінде қазіргі таңда шаштараз мамандығы 50 жұмыс азаматтарды қабылдап жатырмыз. Аспаш мамандығы 75 азаматты қабылдап отырмыз. Және де одан басқа бекір 50 адам, кондитер 50 адам.
маникюр шебері 40 адам қалдап атырмыз. Одан да басқа электр-газдәнекелеуші, электрик деген, машинист, краны, сантехник, және тағы басқа мамандық бойынша құжаттар қабылдап басталды. Кәсіп ашып жоғары деңгейде қызмет көрсету қазақтың да қолынан келеді. Алматылық жас кәсіпкердің пікірі бұл. Тоқтамай жұмыс десек, әрине, басқа елдерден түркі болсын, өзбек болсын, италиялықтар болсын, біз оларға жетеміз деп ойлаймын. Сол үшін қазір біздің тағамдарды жаңғыртып жатырмыз. Қазақтың ұлттық тағамдарын және бұқтырылған қой етін үйге тапсырыс бойынша жеткізеді. Қазіргі кезде бұл қызмет пен тағам түрі кеңінен танылып, сұраныс көбейген. Тоқты еті 18-20 килограмм жүреді, оны келіпсіздерге 12 жүрке бөліп береді. Шығыс Қазақстанда жас проект атты шара өткен еді. Оның нәтижесінде жастар түрлі жоба ұсынып қорғап шыққан. Солардың қатарында Альмира Баймырзаева да бар. Ол жас проект жобасынан 1 миллион теңге қаржы ұтып алған. Ол қаржыға аудан орталығынан сұлулық салонын ашты. Сөйтіп 6 ай бойы халыққа тегін қызмет көрсеткен. Бірінші кезекте аз қамтылған отбасыларға, мүмкіндігі шектеулі жандарға жәрдемдескен. Әлеуметтік жобаның басты шарты сол еді. Қолға алынған кәсіп халыққа ақысыз қызмет көрсетуі тиіс. Ол мерзім өткен соң жастар дайын бизнесті өз кәсібіне айналдырады. Біз осы жастарға осындай мүмкіндік бергендеріне көп рахмет айтамыз. Осындай кәсібімізді аштық, өзіміздің армандаған ойымызға жеттік. Қош, кәсіп ашып, сапалы қызмет ұсынамын деген адамға мемлекет қайтарымсыз грант бөліп, кәсібіңізге субсидияны судай қойып, көркейтуге мүдделі. Солай болып та жатыр. Мысалға, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының тиімді тетігіне тоқталса. Бірінші бағыт шеңберінде субсидия 50% құрайды. Ол 50% мемлекет тарапынан төленсе, қалған 50% сол кәсіпкерлік өз тарапынан төленеді. Екінші бағыт бойынша мемлекет тарапынан 40% субсидия төленеді. Қысқасы, билік бизнеске барынша демеу көрсетіп отыр. Нарықта қажетті мамандықтарға деген гранттар да жыл сайын көбейіп келеді. Тек күректеп ақша табу үшін шелектеп тер төгу керектігін білген игі. Ал саладағы сервистің сапасын нарық пен ондағы бәсекенің өз реттей. Азамат Бейбітұлы, Азамат Кәкем, мәселе. Негізгі тақырыпты түйіндедік. Енді кезек мұқым елдің мұңын бір аптада шешіп беретін мәселе шешкен мәселе айдарында. Әдеттегідей толассыз хаттар келді бұл жолы. Ішінен іріктеп алғандарын эфирге Марина Абдуллақызы ұсынады. Қай түйіннің шешімін тапты, көріңіздер. Біздің Қызылорда қаласында Кеншімбай деген көше бар. Осы Кеншімбай көшесіне жол салып беруіңізді сұранамыз. Өйткені қала әкіміне жазғанбыз, бірақ нәтиже жоқ. Түйткілдің түйіні тарқамағанына табанда 3 жыл толды. Қызылордалық ағайын әкімдікке жаза-жаза жабыққан. Жол мәселесі жүйкесіне тиген елге қол үшін беруді шештік. Аттөбеліндей елді табанынан тоздырғанды қашан доғарасыңдар деп шенділерге ескерттік. Уәдесін алдық, шешімін тосамыз. Ол көшені бойы білеміз, ол көше бойынша өтінішпен тұрғындар келген. Енді оны жолға жасап қойдық та бөліп бердік. Енді бұл көшеге енді алдымен жобасы құжаттарын әзірлейміз. Шуға бөлдік қой 19-20-21-ге. Бар, үнді бар. Біз осы уақытқа дейін әкімшілікке жол салып беруіміз өтіндік. Олар үйлерді толықтырғаннан кейін салып береміз уәде берді. Күзді күні бұлақтың суын тартамыз деп жерді қазған. Жарайды, бұлақтың суын тартуын тартсын, бірақ та біздің өз қалтамыздан шығарған ақшамызға, яғни төсеген баласымызды лайға айналдырып, көшемізге кіріп шығу қиындап кетті. Мінекей қазір көшемен жүру мүмкін емес. Бейне жазбадағы Жезқазған қаласы 92-ші шағын ауданындағы Нұрпейісов көшесінің бүгінгі сыйқы. Ауыз су жүргіземіз деп асфальттың астан кестеңін шығарған құрылыс компаниясына қапалы тұрғындар. Елдің шағынын құлақтарын әлмеген құзырлы орындарға телефон шалдық, тезге салдық. Суббота күнге дейін құрметті көрермен, мәселе шешкен мәселеге төменде көрсетілген телефондар арқылы арыз шағым жолдасаңыз болады. Үміт болса, үнсіз қалмаңыз. Марина Абдулла, Мержан Жиенбай, мәселе. Төре тұрып төр берген, қожа тұрып қол берген қазақ елі. Бүгінгі тікелей эфир осымен тәмәм. Келесі сенбіде сағат 19:00-де тікелей эфирде дәл осы жерде қайта жолыққанша дейміз.
Мәселенің желідегі парақшаларына хат хабар жолдасаңыздар болады. Қаперіңізде болсын. Мәселе мақұлмен емес, ақылмен шешіледі.